Армысыздар, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және бағдарлама жүргізушісі мен журналист Раушан Сисенбаева. Бүгінгі эфиріміздің қонағы Тельман Жәдігерұлы Малаев, Жол активтерінің ұлттық сапа орталығы Ақтөбе облыстық филиалының директоры. Тельман Жәдігерұлы, эфирімізге қош келдіңіз. Енді мәселе жол мәселесі болғандықтан, ең бірінші мына қыста жол күтімі өзекті мәселе. Биыл енді қар аз жауғанмен, дегенменде маусымдық жұмыстың өзі бірталай шаруа ғой. Сол қардың уақытылы тазаланып, мына үлкен трассалардың тазартылуын қадағалау өздеріңіздің міндеттеріңізге жатады. Жалпы бұл жөнінде не айта аласыз, мына көлік жүргізушілеріне немесе жекелеген тұрғындардан арыз-шағымдар келіп түседі ме сіздерге? Рахмет, саламатсыздар ма. Жол активтер ұлттық сапа орталығы Ақтөбе облысы бойынша филиалы. Бүгінгі таңда автомобиль жолдар комитетінің тапсырмасы бойынша қазір республика маңызды автомобиль жолдарындағы қысқы күтім жұмыстарын тексеріліп жатыр. Тексерілгенде мынау республика маңызды бар жолдар, өздеріңіз білесіздер, үлкен бағыт ол Самара Шымкент, Ақтөбе Мартук, Ақтөбе Орск деген жолдар сияқты. Сол жолдарды уақытында тазалау, еш кедергісіз автокөліктердің жүруіне Қазақавтодор мекемесі жұмыс жасайды. Бірақ бақылаусыз қалдырмаймыз. Біздің мамандарымыз әр белгілеген кестеге байланысты жолдарға шығып, оның қалай тазаланып отырғаны, жол жамылғысындағы мұздақ пайда болғанын, жоғарға көтерілу еністіктерге, төменге түсетін еністіктерге құмды қоспа шашылған шашылмағанын осы бағытта жұмыстарды бақылап қарап тұрамыз. Кейде мысалы қысты күні де бізде біршама үлкен-үлкен жол апаттары орын алғаны белгілі, республикалық жаңа трассаларда. Сол кезде мысалы шағым айтатын адамдар бола ма, міне мынандай жол апаты осы жолды тазаламағанның кесірінен болды деген сияқты, өйткені көктайғақ көбірек болды ғой биылғы жылы. Иә, ол жол қар жауғаннан кейін бірден бір сағаттың ішінде тазалап тастау ол мүмкін емес. Сондықтан да мынау былай стандарт бойынша қанша уақытта тазалау керек, әлде түнімен олар жұмыс істеп тұру керек па? Иә, қазіргі байланысты мынау интернетке бәріміз білеміз ғой. Ол кезде погода бүгін қар жауатынын жаумайтынын мысалға біліп отырамыз. Сондықтан да Қазақавтодор мекемесі қай уақытта да өз техникасын дайындап, адамдарын дайындап, екі сменіге адамдарын бөліп техникаларын шығарып тұрады. Иә, техникамен бүкіл жолдар тазаланады, бірақ бірден тазалап кете алмайды. Сондықтан да автокөлік пайдаланушылар мысалға ерте шығып кетеді, иә мындай мұздаққа пайда болып қалады да сондай апаттар болып жатады. Сол апаттар болып жатқанда біз мынау өзіміздің диспетчерлік номеріміз бар, соған хабарласып тұрады. Сол диспетчерлік номеріңізді айтып өтсеңіз қазір. 837-554-3207 деген диспетчерлік номері бар, ол тәулік бойы жұмыс жасайтын диспетчер. Сіздер енді әлеуметтік желіде сол жүргізушілермен үнемі байланыста бола аласыздар ма? Қарайтындай мүмкіндік бар ма? Иә, оны біздің өзіміздің инстаграм парақшамыз бар, сол парақшаға келіп түсіп отырады. Қалай аталады сіздердің инстаграм? Жол активтер ұлттық сапа орталығы деп аталады. Соған кірсе, соған парақшаға жазып, осындай мәселелер туындап жатыр деп айтса. Иә, осы әлеуметтік желіде мынау жалпы халықтан, жүргізушілерден қандай шағымдар келіп түседі? Мысалға нақтылап айтатын болсақ, мынау көп түсетіні оңтүстік айналма жолы дейді, біз мынау 41-ге қарай баратын жол. Ол республикалық болып есептеледі ме? Жоқ, ол облыстық маңызы бар жолдар. Ол жол енді шағымдар көбейіп кеткен себебі жол құрылысын ұзарып кетуіне байланысты. Енді бұйырса осы 22-ші жылы ол жол тапсырылады деген ойдамыз. Сол бағытта көп шағымдар түсіп жатады. Енді тағы да бір мәрте осы тексеру қорытындылары туралы айтып өтсеңіз, сіздер қай жерге тексерулер жүргізіп, қандай бір кемшіліктер айқындалды? Біздер жаңа айтып кеттік қой, республика маңызы бар автомобиль жолдарының 8 бағыт бар қазір осы күнде. Соның ішінде 5-еуі мынау біз қазір қайта жаңарту болып жатқан Ақтөбе Астрахан жолы, 5 телім бар, олында біз қарап шығамыз. Сол мынау именно республика маңызы күтіп ұстау
8 бағыт. Соның ішінде бұл мынау қаңтар ақпан айында 24 рет шығып біз мамандар. Соның ішінде 28 жол құрылыс материалын алдық. Біздер айтып отырмыз ғой жаңағы жоғарыға көтерілу, төменге түсу индекстерге құнды тұзды қоспа шашылады. Ол тұз қосылып жатыр ма, қосылмай жатыр ма, сол бағытта біздер әрбір депте көтерілу, төмен түсу еңсіктерінде үйілген жиналған жаңағы жол құрылысы материалы келіп біздің зертханада зерттейміз және қорытындысын береміз. Қалай екен қорытындылар енді? Қорытындысы бүгінгі таңда сәйкес келеді. Сол 28 қоспалды, 28-де сәйкес келеді. Тұзды жақсы қосылып отыр. Мысалы, көптеген жүргізушілер менің естуімше шағымданып жатады. Тұзды себуге болмайды, ол стандартқа сай емес. Жаңағы машиненің доңғалағын құртуы мүмкін, жеп қоюы мүмкін. Негізінен құмды пайдалану керек деп, негізі стандарт бойынша қайсын пайдалану керек? Құмның өзін шашқанда, жаңағы мұздақ болып қалған жерде, оны бірден құм ала алмайды. Сондықтан да ол жерде көп мөлшерде емес, 8% мөлшерде 92% құм болатын болса, 8% тек қана тұз болады. Бізде бірақ тұз көп болып кететін сияқты қарап отырсақ. Жоқ, енді негізі стандартқа сай салып жатыр. Біз мына республика маңызы бар жолдарында араластырғанда стандартқа сай болып шығып келіп жатыр. Және де мынау объектке шыққанда 8 анықталған ескертулер пайда болды. Сол 8-і бүгінгі таңда сол жойылып жасалып жатыр. Ол айтып кететін болсақ, мынау жол жиегінде орналасқан автопавильондар, мысалы, халық келіп шығады, тұрады, сол кезде кіруге мүмкіндік болмайды. Неге десеңіз, ол жерде қар жиналған, омбы-омбы қарлар жиналып тұрады, сондайларды тазаланбайды уақытында. Жаңа айтып отырмын ғой, жолдың жиегінде қарлар үйіліп қалады, мысалға, оның бәрін жолдың жиегіне сыртына қарай шығарып тастау керек. Сондай-сондай ауылдықтар болып жатыр. Республикалық деңгейдегі жолдардың қай жолдар бізде мысалы өте жаңағы тұрғындар мына жүргізушілер үшін қиын жолға айналып отыр. Мысалы сондай күрделі бір қиыншылық тудыратын жолдар бар ма қазіргі кезде? Мысалы айта кететін болсақ, мына Самара-Шымкент автожолы, ол мына қаладан шығып мына Ырғыз бағытына қарай шығатын, Қызылорда облысына қарай шығып кететін жол. Ол жерде көбінесе 3-ші категория жол, жол тар болып келеді. Біріншіден, екіншіден ояқта деген Ырғыз ауданы, Әйтеке би ауданы, мына Қарамтау ауданы орналасқан жерде ояқта халықтың көп жүретін жолы болып табылады. Сондықтан да мынау қазіргі таңда автомобиль жолдары комитетінде Қазавтожолда осы жолды бірінші санатыға ауыстыру бағытта жоспар ұсыныстар жасалып, қазіргі таңда мынау проектті уже жасалу жұмыстары басталып кетті. Қазір облыс көлемінде жалпы республикалық деңгейдегі тас жолдардың тарлығын айтып отырсыз ғой енді. Жалпы қанша шақырым жолды қайтадан жөндеуге, қайтадан жаңағы кеңейтуге тура келеді? Қанша шақырым ол шамамен? Өзіңіз білесіз, мынау соңғы жылдарда мынау біздің оңтүстік Қазақстаннан мынау біздің үстімізбен Ресей Федерациясы шекарасына қарай машиналардың көбеюі, мына фурлар дейміз, көбеюі, ол деген біздің экономикамызды әрмен қарай көтеретін бағыт екенін біліп тұрық. Сондықтан да мынау екінші санаттағы жолдарды бірінші санатқа ауыстыру қазір ол Самара-Шымкент Ақтөбе облысынан Батыс Қазақстан облысына және Қызылорда облысынан кіреберісінен мынау біздің қалаға, сосын мына қаладан Мартуктен Жайсаңға шыға беріс жолдардың бәрін бірінші санатқа ауыстыру керек деген жаңа айтып кеттім, мәселелер көтеріліп жатыр. Ол алдағы уақытта ол жұмыстар жасалады. Және де мынау өзіміздің жасалып кеткен жұмыстардың өзі әрмен қарай орташа жөндеу, бағып қағып жаңа өздеріңіз білесіздер, жол пайдаланылып отырған жерде ол жерде ақаулықтар болады. Асфальттың бір құттай болса жарылғаны болады. Оның көлденен бойлық жарықтар болады. Оған битумдік мастиканы құю жұмыстары мына осы көктемде осмотр болады. Осмотрдан кейін мына Қазақстан мекемесі өз міндеттерін атқарады. Енді жаңа көп осы көлік жүргізушілер шағым айтып жатады. Үлкен трассаларда, жаңағы үлкен жолдарда ауыр жүк көліктері өте көп жүреді деп. Оларға тыйым салуға болады ма мысалы? Әлде жаңағы оларға қосымша мүмкін айыппұл сияқты құн төлетуге, өйткені деген көп салынған жолдар 1-2 жылдан кейін бытшыт шығып жататыны жасырын емес. Сол жүк, ауыр жүк көліктеріне қатысты қандай бір ұсыныстар айтып жатырсыздар? Енді мынау өзіңіз
білес, мен қазір республика маңызы бар деген жолдарды айтып отырмын. Ол республика, республикалық маңызы бар жолдары осы орылардың бір-біріне елді мекеннен елді мекенге қатынайтын ол жүру керек, ол біздің экономиканы көтеру керек. Қазіргі таңда олар көбеймесе азаймайды. Азаймайды, иә. Ол үшін енді мәселені қалай шешуге болады? Осы мынау жолдарды жылда жаңарып тұру үшін біздер қазір мынау Қазавтожол осы біздің республиканың көлемінде көп жерлерде ақылы жол енгізіліп жатыр. Соның ішінде мынау енді жол салынғасын жерде оны күтіп ұстау керек. Әрбір адам өз үйіне бақылауды да күшейту керек. Бақылауды да күшейту керек. Өз үйіне әрбір адам ремонт жасамаса бір екі жылда ол деген үйдің ішінде екі үш адам кіріп кетеді. Күтім жасап күтім жасамаса ол да күн жыл сайын ескере береді. Сондықтан да бұл жерде автокөлік жолы деген күні де түні де машиналар жүреді. Сондықтан оны күтіп ұстауына да көп жаңа бағытты осы жақсарту бағытында жұмыс жасау керек. Енді өздеріңіз бірнеше рет тексеру жасап көрген екенсіздер. Осы тексерудің қорытындысы бойынша қандай да бір жауапты мекемелерге шара қолданылды ма? Иә, біз мынау қысқы күтім уақытында мынау айтып отырмын ғой, қаңтар ақпан айларында жұмыстар жүргіздік. Сол уақытта Қазавтодорға және тапсырыс берушіге хат жолдаймыз. Сол хат уақытында жауап беріліп, берілген ақаулықтар уақытында жасалмаса, біз мынау мемлекеттік автоинспекция бар, сол кісілерге хат жазып жаңағы атап айтқанда қандай мекемелерге мысалы шара қолданылды? Қазавтодорға, Қазавтодор ол өзінің міндеті мынау республика маңызы бар жолдарында қарды тазалап ұстау, тайғақ болмау, құмды қоспа дайындау, жол жиегінде орнатылған жол белгілерін қарау, сондай жұмыстардың бәрін уақытылы жасамаған жағдайда біз мемлекеттік автоинспекциясына беріп, ол кісілер жаңағы шара қолданады штраф ретінде. Жалпы биылғы жылы алдағы енді маусым нағыз қызатын кез ғой, көктем жаз айларында қысқаша айтып өтсеңіз қандай жоспарларыңыз бар нақты? Біздің алдымызда өте көп жұмыстарымыз бар, оның ішінде мына облыстық, республикалық және аудандық жолдар бар. Осы аудандар қазіргі таңда келісімшартқа отыратын болса, алдағы уақытта біз осы сапа жағына қарай көп бағытпен дайынбыз жұмыс жасауға. Тельман Жәдігерұлы бүгін біздің эфирімізге келіп, өзіңіздің пікіріңізбен бөліскеніңіз үшін сізге көп-көп рахмет айтамыз, еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі эфиріміз аяқталды. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.